Сәлеметсіздер ме? Здравствуйте, дорогие слушатели! Сегодня мы продолжаем свой урок. Значит, тема была у нас прошлого занятия. Это знакомство, это приветствие. Значит, сәлемдесу, танысу. Амандасканда, сәлеметсіз, здравствуйте, привет. Да? Өткенде айттықпыз, доброе утро, қайырлы таң, добрый день, қайырлы күн, қайырлы кеш, добрый вечер. Біз адаммен танысқан кезде, когда мы знакомимся, мы говорим: сіздің атыңыз кім? Или сенің атың кім? Как вас зовут? Да? Вот мы с вами в прошлое занятие уже познакомились. Значит, меня зовут Назиля Кабековна. Значит, я учитель русского языка. Когда у вас спросят, как зовут твоего мужа? Как зовут твою маму? Как зовут твою сестру? Как зовут твоего брата? Онда біз родқа байланысты орыс тілінде жауап береміз. Мою сестру зовут Татьяна, например. Моего брата зовут Николай. Моего папу зовут Арстан, например, да? Мою маму зовут Куляш. Смотрите, и так получается, мы сегодня с вами продолжаем говорить о членах семьи. Значит, члены семьи. Мы говорим о женском роде. Да? Женский род у нас возглавляет кто? Члены семьи? Бабушка, мы говорим, бабушка. Заканчивается на А, да? Мама, сестра, женский род у нас идет, дочь, тетя. Ну, у нас еще есть родственники, это дети наших, значит, сестер, братьев. Они нам приходятся племянницами, да? Мы говорим племянница. Вот это все у нас идет женского рода. Все вот эти слова женского рода. И мы говорим, что мы употребляем? Мы говорим мою, девайтамс. Мою, и здесь у нас что меняется? Меняется у нас уже окончание, правильно? Когда мы говорим, допустим, мою бабушку, мою маму, мою сестру, мою дочь, оно не меняется. Мою тетю и мою племянницу. Смотрите, вот это идет, когда мы говорим о ком-то из членов нашей семьи. Мы говорим, мою бабушку зовут, мою маму зовут, мою сестру зовут, деп осылай айтамыз. Егер де біз олар туралы айтқан кезде. Смотрите, это у нас только в женском роде. Что же у нас происходит в мужском роде? Мужской род. Мужской род у нас относятся все члены семьи, бәр отбасы мүшелері ер адамдарды білдіретін. Значит, бірінші бізде дедушка. Смотрите, дедушка дегенде біз аға аяқталса да, бірақ та біз мужской род деп санаймыз, негізі бұл ер адам. Папа бұл да А дыбысын аяқталады. Енді ереже бойынша женский род бізде амен аяқталады, но бірақ бұл ер адам болғандықтан бұл да мужской род болады. Значит, брат, член семьи у нас идет, да? Сын болады, вот, дядя болады, тоже яға аяқталып тұр, и племянник болады, е? Племянник. Вот, смотрите, бұлардың бәрі мужской род. Мужской род. Бұл жерде біз қандай есімдікті қолданамыз? Мы говорим, когда моего деп айтамыз, я моего. И какое мы будем добавлять окончание? Моего дедушку дейміз. Зовут. Моего папу зовут. Міне, моего, ал братқа келгенде біз брата дейміз. Моего брата, моего сына, моего дядю и моего племянника. Міне, көрдіңіздер ме? Қандай окончаниялар қосылады? Мужской род болса да, бірақ та мына жерде есімдіктер біздің ауысады. Мою деген женский род, моего деген мужской род болады. Сондықтан қарап отырыңыздар,
Біз өзіміздің отбасылар мүшелері туралы айтқан кезде біз именно осы есімдікті қолданамыз. Енді біз өзіміз туралы әңгіме құрастырғанда біз айтамыз, родился деген глаголды қолданамыз, родился. Родился деп кім айтады бізде? Мужской род айтады, мужской род айтады. Родилась деп женский род айтады. Родилась дейді. Бұл женский род айтылады. Родились деп бұл қай жерде айтылады? Бұл көпше формада айтылады. Родились, множественное число деп айтамыз біз. Көпше формада. Смотрите, енді бұны қолданып көрейік. Мен өзім туралы айтқанда, мысалы, мен әйелмін, мен өзім туралы айтқанда, я родилась деп айтам, да? Например, я родилась в Алматы деп айтасыздар, да? Егер де ер адам болса, ол айтады, я родился в Алматы деп. Егер де ерлі зайып өздері туралы айтып жатса, егер де мы родились дейді, немесе балалары, да, олардың дети, мы родились деп айтады. Сонда біреу туралы айтқанда, мысалы, өздеріңіздің мамаларыңыз туралы айтқан кезде сіз айтасыздар. Қалай айтасыздар? Мама, женский род қараймыз, родилась. Родилась в Шымкенте, например, да? Вот. Папа аға аяқталса да біз айтамыз мужской род болғандықтан, папа родился в Павлодаре, например, да? Вот. Теперь смотрите, қай жерде біз множественное число будем употреблять дейміз, қолданамыз. Міне, члены семьиға біз тағы да дети дегенді кіргіземіз. Бұлар тек көпше формада қолданады. И родители деген. Тоже члены семьи, да? Родители деп. Дети дегенге бұл бәр біздің балаларымыз кіреді. Ұл бала болсын, ер бала, қыз бала болсын. То есть екі баладан бастап, 3 бала, 4 и так далее, это будут дети. Сонда біз қалай қолданамыз? Значит, здесь қалай айтамыз біз? Как зовут, біз сұрайды ғой, твоих детей дегенде, біз айтамыз, моих деп қолданамыз. Смотрите, моих болады, да? Вот, моих, именно жерде окончаниеміз өзгереді. Моих детей болады. Детей. Мне дети переходят ей. Моих детей зовут Ануар и Шинар, мысалы. Теперь моих родителей болады. Тоже родителей дегенде окончаниеміз өзгереді. Моих родителей будет. Зовут там Кайрат и Саня, мысалы, да? Вот. Значит, здесь как раз мы будем использовать мои болады, мои дети родились на юге, например, да? Вот, оңтүстікте менің балаларым туды, оңтүстікте дейміз. Вот, мои родители родились на севере. Значит, менің ата-аналарым, родители, ата-ана, солтүстікте туылды деп айтамыз. Вот. Теперь вы можете спокойно теперь составлять, например, рассказ, да? Значит, в прошлый раз мы говорили с вами, сколько лет, Сәлем достар, біздің Instagram парақшамызда конкурс болып жатыр. Толық ақпарат алу үшін мұны постауға қосыңыздар. Вот. Теперь мы можем говорить, где он учится или работает. Прошлое занятие у нас было, да? Вот. Теперь вы можете составить полностью рассказ о ком-нибудь. Біреу туралы сіз спокойно айталасыз. Например, моего сына, окончание, көрдіңіз бе? Моего сына зовут Даурен, например, да? Ему, допустим, 17 или 18 лет. Он учится в колледже, правильно? Вот. Он родился где? В Караганде, например, да? Он родился в Караганде. Смотрите, вы уже можете составить полностью рассказ о ком-то или о себе.